Мемлекет башчысы Касым-Жомарт Токаев 2020 жылғы жолдауында аңсаған сәби бағдарламасын жариялап, экстракорпоралдық ұрықтандыруға квота санын 7 есеге көбейтіп, 7 мыңға жеткізуді тапсырған. Бүгінде еліміздің 9 өңірінде 19 медициналық ұйым экстракорпоралдық ұрықтандыру қызметін ұсынады. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде аңсаған сәби бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз төмен авариальдық хор деп атайды, не болмаса төмен антимюллерлік гормон дейді, не болмаса төмен резерв деп атаймыз, келіншектерде. Осы орайда бүгін бізде қонақта репродуктолог Айгерім Бақытқызы келіп отыр, және осы тақырыпқа тікелей қатысы бар пациентіміз келіп отыр. Көбінесе әйелдер естіген кезде АМГ төмен деп мүлдем қолдары түсіп, қобалжып, не істерін білмей қалады. Бұйырған бала ешқайда кетпейді. Солай ғой, АМГ төмен болса да, жоғары болса да, бұйырған бала кетпейді. Ол бір эмбрионды салып, баламызды сүйіп отырмыз. Өзіңіз таныстырып өтіңіз. Мен Құдайқұл Ақерке Абдурашидқызы, осы Алматы қаласынан боламын. Ақерке, қазір сұрақ сізге тақырып барысында болады. Мен қазір өзіңізден бастағым келіп тұр. Айгерім Бақытқызы, жалпы көрермендерге түсіндіріп өтіңізші, АМГ деген не ол? Төмен АМГ деп жатамыз, ойбау сіздік төмендеп кетіпті деп жатамыз. Жалпы не ол АМГ деген, әйел үшін ол қаншалықты маңызды? АМГ, антимюллеров гормон, является точным маркером авариального резерва. Этот гормон вырабатывается фолликулами яичника и показывает репродуктивный потенциал женщины. Негізі АМГ деп қысқаша айтамыз, айтып өткендей антимюллеров гормон деп аталады. Бұл әйел адамның аналық безіндегі фолликул санының көрсеткіші. Былай айтқанда авариалдық қор деп айтамыз. Егер АМГ 2-ден жоғары 8-ге дейін болса, бұл қалыпты жағдай. Бұл әйелде барлығы жақсы, фолликулдардың саны әдемі, өзі көтере алады, өз клеткасын, жасушасын қолдана алады деген сөз. Егер АМГ 2-ден төмен болса, 0,1, 0,2, 1,2 бұл енді төмен АМГ деп саналады. Егер АМГ 8-ден жоғары болса, бұл кезде біз поликистоз деген диагноз қоямыз. Бұл кезде фолликул саны көп, былай айтқанда саны көп, сапасы аз болады. Сондықтан репродуктолог дәрігерге бұл АМГ өте маңызды көрсеткіш. Бірінші соған қарап, жасушаның сапасын, санын айта аламыз. Ары қаратай өзіміздің тактикамызды құра аламыз. Яғни, егер мен пациент болсам, менің балам жоқ болса, 4 жыл жоқ, 5 жыл жоқ, мен врачқа келгенде, врач маған сіздің АМГ-ңіз төмен екен десе, жасым 30-да дейік, АМГ-ң төмен екен десе, сонда мен мүлдем бала көтере алмаймын деген сөз ба? Әлде өзім табиғи жолмен, бұл тек қана экоға бару керек болсын, төмен АМГ-мен? Енді бұл өте жасқа тығыз байланысты. Егер АМГ төмен болса, бірақ пациентіміздің жасы 35-тен төмен болса, 28 жас, 21 жас, 32 жас, онда кей кезде 1-2 ұрықтанда жүктілік болып кетеді. Табиғи жолмен болады, Табиғи жолмен болуы мүмкін, бірақ оған кішкене енді жұмыс істеу керек. Яғни АМГ төмен деген, бұл деген бір немес қой, приговор дейді ғой, ол емес қой, бітті бала болмайды, или тек қана эко арқылы деген сөз емес қой. Көбінесе әйелдер естіген кезде АМГ төмен деп мүлдем қолдары түсіп, қобалжып, не істерін білмей қалады, бірақ бұл приговор емес, сіз айтқандай бұнымен жұмыс істеуге болады. Жұмыс істеу керек, ұмтылу керек, сонда нәтиже болады. Егер келіншектің жаңағы екі түтікшесі ашық болса, жолдасының жаңағы спермограммасы бәрі дұрыс болатын болса, бәрі дұрыс болатын болса, өздігінен көтеруге мүмкіншілік жасауға болады. Ақерке ханым, сізде неше жыл бала болған жоқ, және сізге қандай диагноз қойды алғаш рет репродуктологқа барғанда?
Біз жолдасым екеуміз 2014 жылы отбасын құрдық. Содан 2015 жылы мен бірінші ұлымды дүниеге алып келдім. Содан енді ойлаған жоқпыз. Балам өсіп жатыр, уақыт өтіп жатыр. Бала бола береді екен деп ойладыңыз? Ойладық, ондай сынаққа жолығамыз деп ойлаған жоқпыз. Содан ел жұрт сұрай бастады, туысқандар сұрай бастады. Содан өзім жай-жай баланы сағына бастадым, күйзеліске түсе бастадым. Кішігірім жаңағы жергілікті емханаға барып қаралып, бәрі жақсы дейді. Жаңа витамин бірдеңелер ішіп күтіп жүрдік енді солай. Содан бір 4 жыл өткеннен кейін қатты былай жақсы маман іздеуге кірістік, шыны керек. Содан жолдасым жақсы уролог іздеп, осы ИРМ клиникасындағы урологқа келдік. Ол кісі екінші қабылдауда қанша анализдердің бәрін тапсырғызып, бізге айтты, барлығы жақсы. Жолдасыңызда бәрі дұрыс болып шықты? Жолдасымда бәрі жақсы. Осылай осы клиникадағы сізге гинеколог емес, репродуктолог маманға қаралу керек деп айтты. Содан осы клиникаға келіп, репродуктологқа қаралдым. Сол кезде сізге қандай диагноз қойды? Ол кісілер де көп уақытымды алған жоқ, шыны керек. Қазір жұмыстамыз дейміз ғой, енді көп уақыт кетіп қалады, қаралуға деп ойлаймыз ғой. Негізі мен келдім, екінші қабылдауында осы репродуктолог маман маған АМГ-ның төмендеп кеткенін айтты, және жатыр түтікшелерінің бітеліп қалғанын айтты. Ешқандай операция, басқа нәрсеге дұрыс келмейтінін айтты. Ол только экомен бала сүюдің жолы бар деп айтты. Қай жылы эко жасаттыңыз? Біз 2021 жылы. 21 Сонда неше жылдан кейін экоға келіп тұрсыз? Бірінші баладан кейін? Бірінші баладан кейін 5 жылдан кейін. 5 жылдан кейін. Сонда 5 жылдың арасында жатыр түтікшесі бітеліп қалып тұр ғой. Оған не себеп болады деп ойлайсыз? Жатыр түтігі бітеліп қалуына көп себеп болуы мүмкін. Бірінші ол инфекция болады. Инфекция қабынуға келеді, және де эндометриоз ауруға келеді. Ағзада спайка пайда болғандықтан жатыр түтігі өте өзі жіңішке мата бітеліп қалады, және де бір-біріне айланып спайка арқылы өтпей қалуы мүмкін. Егер де АМГ жоғары болған кезде біз негізі ота жасауға ұсыныс береміз. Ота жасап, түтікшені ашып көруге, өзін көтеріп көр, енді бала туған келіншексің ғой деп па? Уақыт беріледі негізі, 6 айға дейін, 8 айға дейін ары кетсе, айтады, өзіңіз жұмыс істеп көріңіздер, болмай жатса қайтадан репродуктолог дәрігеріне жүгінесіз. Бірақ енді сізде АМГ мен жатыр түтігі бірге болғандықтан эконы сразу ұсынды. АМГ-ңыз қанша болды сонда келгенде? АМГ 0,3 болды, содан уақыт өткізбейік деп, ертерек эко жасауды ұсынды маған. Енді АМГ 0,3 дегеніміз бұл нені білдіреді? Бұл қаншалықты мүмкіншілікті білдіреді экодан? Егер 2 мен 1-дің арасында болса, бұл төмен АМГ деп айтамыз. 1-ден төмен болса, өте төмен АМГ дегенді білдіреді. Сонымен қатар бізде ФСГ, ЛГ деген гормондар бар. Оны да міндетті түрде тексереміз. Олар клетканың сапасын білдіреді. Егер ФСГ, ЛГ қалыпты болса, 0,3 АМГ мен негізі 2-3 фолликулға қол жеткізе аламыз. Енді сізде қалай болды нақысын айтқаны? Сізде қанша ұры қалды сізден пункция? Менен 3 ұры қалды, бір эмбрион қалды содан. Сол бір эмбрионды салып, баламызды сүйіп отырмыз. Сәтті болды. Омар, ұл бала дүниеге келді. Сонда 3 алды сізден, ұрықтандырғанда 5-ші күні дейміз ғой, 5-ші күнге дейін жатады ғой, эмбриондарымыз инкубаторда. Содан кейін сол бір ұрық қана қалды сізде. Бұл өте сәтті, бірінші мүмкіндіктен болды. Бірінші мүмкіндіктен, бұл өте сәтті эко деп айтайын, шындығында да, себебі 0,3 АМГ мен бірінші мүмкіндіктен жиі бола бермейді. Солай емес па, Әйгерім ханым? Жалпы мен ойлаймын, сіздің бірінші мүмкіндіктен болып кеткен себебі жассыз. Пациент келіп бізге жаңағындай АМГ төмен деп, бірақ жасы 35 жасқа дейін, 36-37 жасқа дейін АМГ-сі төмен болса, бірақ жас енді 40-тан аспаған, 40-қа жете қоймаған, ондай пациенттерде мүмкіншілік жоғары болады. Сіз ол кезде тіпті нешеде болдыңыз? 30-ға да толмадыңыз? Жоқ, 30-ға толмадым. 30-ға да сіздің мүмкіншілігіңіз бұдан да жоғары болған. Себебі сізден бір ұрық алса да, ол 40-тағы келіншектегі алған ұрықтан әлде қайда сапалы болады. Себебі сіздің жасты
жастығыңыз бұл жерде роль ойнап тұр ғой. Енді сіз айтып өткендей, бұл кісіде жасы өте маңызды болды. Егер де осындай АМГ-мен бізде 40-тан асқан әйел келсе, біз оған түсіндіруге тырысамыз. Сізде АМГ төмен, сонымен бірге жасыңыздың да маңыздылығы бар, алған жасушаның сапасы төмен болуы мүмкін. Сол алған ұрықтан ертеңгі күнде эмбрион шықпай қалуы мүмкін. Ондай кісілерге біз оны түсіндіреміз, не үшін бізге келіп отқаннан кейін олар барлығы бізден бала алып кеткісі келеді. И біздің маман, біздің жұмыс оларға дұрыс бағыт, дұрыс жол көрсету. Негізі біз оларға ұсынамыз бірінші ретте. Айтамыз, біз накопительный программа дейміз, ол клеткалар. Ұрықтарыңызды жинаңдар. Өз ұрықтарын. Ай сайын кеп өз ұрықтарын жинай береді. Бір болсын, екі болсын, хотя бы 5-6-ға санын жеткізуге тырысамыз. Одан кейін ары қаратай бара ұрықтандырамыз. Егер де ер адамның шәуетінің талдауы жақсы болса, бұл да маңызды. Егер де алған жасушалардың сапасы нашар болса, немесе піспей қалса, ондай да болады. Ынталандыру кезінде дәрі-дәрмек алады, бірақ фолликулымыздың ішінде бос болып шығады, немесе сапасы нашар болып, піспеген болып шығады. Ол кезде міндетті түрде біз донор ұсынуға тырысамыз. Үлкен жаста әйелдерге. Енді жас болған кезде, 30-ға жетпеген кезде, 1-2 ұрықтанда бала болып кетеді. Бұл жиі оның үстіне өзі босанған келіншек болып тұр ғой, баласы бар, екінші рет болмай қалып тұр ғой. Уақытылы келгенсіз, уақытылы репродуктолог дәрігер сізге көмектескен болып тұр. Енді сізде болашақта ары қарай қандай жоспарыңыз бар? Тағы да бағыңызды сынап көресіз ба, әлде қалай жасауға болады, әлде түтікшесін аштырып өзі көтеретін жағдай жасап көруге бола ма? Енді бірінші қайтадан барып, қайтадан тексеруден өту керек. Негізі біз тек қана АМГ емес, өз көзімізбен ультрадыбыстық зерттеуде фолликул санын анықтауға тырысамыз. Кейде қателеседі, гормон лаборатория, сондықтан бір-біріне сәйкес келу керек. Әрине міндетті түрде әр адамға өз баласы ыстық болады, жақын болады. Тағы да үміттену керек. Жасыңыз әлі де үлкен емес, көрсеңіз де болады. Енді біз айтқан жағдай ол ең қиын жағдайда қолданатын нәрсе. Сіздің айтып отырған жағдайыңыз бұл бөтен әйелдің ұрығын экода пайдалану. Ол енді бұл бізде кейін бұған жеке бөлек тақырып арнаймыз деп отырмыз. Бұл донорлық ұрықтарға, ерлердің, әйелдердің ұрықтарына қазір енді осы төмен АМГ туралы тағы да әрі қарай сөз қозғалсақ, жаңа айтып өттіңіз ғой, накопительный программа деп, сол туралы біраз қысқаша айтып өтсеңіз, көріп отырған пациенттерге ол түсініксіз болуы мүмкін, ол не нәрсе деп. Негізі біз эко жасаған кезде фолликулдарды жетілдіріп өсіруге тырысамыз. Фолликулдың саны 10-ға жуық болса, сол кезде осы фолликулдан 1-2 бала эмбрион пайда болады деген ойда боламыз. Негізі бұл біздің ғана ой емес, ғылымдардың шығарған нәтижесі формуласы. Егер де фолликул саны 1, 2, 3 болса, онымен қоса сапасы төмен болса, біз ұсынамыз ол ұрықты кішкене жинауға. Не үшін? Бірінші қаражат жағынан кішкене жеңілдік болады. Қайта-қайта ұрықтандырған да қиын, қайта-қайта программасын жасаған да қиын. Екіншіден, жинаған кезде, фолликулдың саны көп болған кезде эмбрион да жақсы шығуы мүмкін. Сол үшін біз жинауға тырысамыз. Бірақ енді бұны өте көп жасауға да болмайды. Негізі эко арасында, фолликулдың таландыру арасында 3 ай уақыт өту керек. Сонда ағзаға зиян келмейді дейміз. Сонда жылында 3 программа ғана жасауға болады. Оған көп ұзақ уақыт кетеді. Біреу келісетін бар, біреу келіспейтін бар. Енді әрине бұл сіздің айтып отырған программаңыздың плюс жағы да бар, минус жағы да бар. Плюс жағы бұл жаңағындай бір ұрық емес, ай сайын бірнеше ұрық, тым болмағанда 5-6 ұрық жинап алсақ деп отырмыз. Ол жақсы жағы. 5-6 ұрық жинай алмайтын кездер де болады. Ол қандай кездер? Жаңағы пациент алыста тұрса, қайта-қайта келе ала ма? Пациенттің анализін қайта-қайта жаңарту керек. Көздеріңіз қазір білесіздер, ВИЧ тапсырудың өзін қазір 10 күндік қылдырып тастады. Соның өзіне шаршаймыз. Врачтар шаршайды, анализден пациент тұрмақ. Кейде уақыттан ерте жарылып кететін жағдайда болады. Кейде овуляция болып кетеді. Уақытынан ерте жарылып кетеді. Ұрықты ұстай алмай қаламыз, тағы да бір айға кейін шегіндіріледі. Кейде ерген кезде сапасы бұзылады. Одан кейін оны қатырып қойғаннан кейін, ой, қатырып қойдық, менің ұрығым бар деп пациент мәз болып жүрген кезде, оны ерткен кезде жаңағы жинаған 5 ұрығымыздың 3 өліп қалуы мүмкін, 2 ғана қалуы мүмкін. Сонда ойлайсың, соншама уақытпен ақшаны шашқанша осыны 2 шығама, 3 шығама бәрін қосасап, бір программа жасасаң, мына кісінің сияқты болып кететін бет деген.
Біздің жұмыста ең қиыны сол. Барлық ойымызды пациентке жеткізу. Неге десеңіз, жолдары көп көрсету, бірақ оны дұрыс түсіндіріп, әртүрлі пациентке жеткізу қандай қандай ерекшелігі бар, бізге өте қиын болады сол жағынан. Және аналық ұрықты қатырып қойғаннан гөрі свежий дейміз ғой, алған бетте пайдаланған әлде қайда тиімдірек және эффективтілігі жоғары болады. Солай болып та келеді. Сондықтан енді жалпы енді төмен АМГ деген сіз айтасыз, бұл ешқандай қорқатын жағдай емес қой, егерде пациент жас болатын болса. Ақырке, сіз енді АМГ төмен дегенде сондай уайымдадыңыз, бүкіл интернет ақтарып қарадыңыз, жыладыңыз, өмір осымен тоқтап қалғандай болды, жасыңыз 50-ге жетіп картиге қалғандай болдыңыз, әйелдік қасиетіңіз жоқ болып кеткен сияқты болып, бір сондай бір сезім болды ғой. Ол енді кез келген пациентте болады. АМГ-сі төмен пациенттерде өзіне бір деген бір сенімсіздік пайда болады, өзін-өз бағалау, жаңағы самооценка дейміз ғой, сол біраз төмендеп кетеді да. Сіз енді бір салғаннан Құдайға шүкір көтеріп ұлыңыз туып алдыңыз ғой, сонда қандай сезім болды сізде? Өзіңіз көтердіңіз, тест шықты, ХГЧ шықты дегенде қандай сезімде болдыңыз? Бірінші сенбедім, сосын Алладан сұрадым, сәтті болса екен, осы баламды қолыма алсам екен деп. Аллаға шүкір бұйыртты. Бұйырған бала ешқайда кетпейді. Солай ғой, АМГ төмен болса да, жоғары болса да, бұйырған бала кетпейді. Кейде 20-30 ұрық алып жатып болмай қалатын кездер болады. 15 ұрық алып керемет деп алып салғанда болмай қалатын кездер болады. Кейде әлсіз болып тұрып болып кетеді. Оның барлығы бұйрыққа байланысты. Врачтар себепші, беруші, оны бір Алла. Әйгерім Бақытқызы, енді сіз айтып жатсыз ғой, АМГ приговор емес, АМГ мен тек көтеріп жатыр, міне дәлел. Оны бәріміз көріп те жүрміз, білеміз де. Ал енді неге мемлекет ақша бөлгенде осы төмен АМГ-сі бар келіншектерге квотаға кіргізбейді? Не үшін 25 жастағы қыз, 30 жастағы келіншек, АМГ-сі төмен 0,8, 0,7, 0,6, бірақ комиссия отказ береді, келісім бермейді. Жоқ, сіздің АМГ-іңіз төмен, бермейміз деп поликлиникадан бетін қайтарады, репродуктологқа келеді, репродуктолог тағы бетін қайтарады. Енді мынандай нәтиже көріп жатқанда неге осындай жас келіншектердің АМГ-сіне қарамай бермеске? Себебі жастардың бір ұрық алсақ та болып кетуі мүмкін ғой, 2 алсақ та болып кетуі мүмкін. Сіз қалай ойлайсыз, болашақта жалпы бұл приказды заңды ауыстыруға бола ма? Енді бұны ойлап тапқан бір комиссия, оның ішінде әртүрлі мамандар отырады, олар ойланып бір шешімге келеді. Енді былай қарасаңыз, шешімі де дұрыс деп айтуға болады. Неге десеңіз, бір АМГ 6 фолликулдың шамасын көрсетеді. 6 фолликулдан бір эмбрион шығаруға болады, мүмкіндік бар деген сөз. Ал енді бұл мемлекеттік бағдарлама болғандықтан, не үшін оны негізі жүзеге асырып жатырмыз? Қазақстандықтың санын көбейтеміз, көп болайық, бақытты отбасы болсын, отбасына қолдау көрсетеміз деген оймен ашылып жатыр бұл бағдарлама. Сондықтан бірден жоғары беріледі. Осы жұпта бала болу мүмкіндігі нағыз бар, ақшамыз босқа кетпейді деген оймен беріліп жатыр деп ойлаймын. Яғни мемлекеттің әр пациентке бөлген ақшасы далаға шығып кетпесін деп жатыр, осы берген ақшамызда нәтиже болсын деп. Сол үшін АМГ-сі төмендерге бермей жатыр. Енді АМГ көбінде төмен болады жасы үлкен кісілерде. Жас әйелдерде АМГ жақсы болады. Сирек кездеседі, қашан төмен болады. Шынымен де жас отбасыларына қолдау көрсетейік. Ертеңгі кезде айтамыз ғой, Қазақстанда енді ажырасу көп болып жатыр. Сондай мәселе болмасын, отбасын сақтап қалу үшін осы программа ойлап табылды. Осының ішінде шынымен де мәні бар шығар. АМГ бірден жоғары болған кезде бір эмбрион шығарып, одан бала сүюге мүмкіндік жоғары болады. По данным Казахстанской ассоциации репродуктивной медицины, частота бесплодия в казахстанских парах варьируется от 12 до 16%. Специалисты Всемирной организации здравоохранения считают, что при достижении 15% уровня бесплодие становится государственной проблемой и является угрозой национальной безопасности. В европейских странах доля бесплодных пар составляет всего 10%, в Соединенных Штатах Америки и Австралии 15%. Қыздар жүктілікті ертерек пландау керек. Өзіңіз көріп жүрсіз ғой, приемға кім келеді? 15 жыл баласы жоқ келеді, 17 жыл баласы жоқ, 20 жыл баласы жоқ. Неге балаңыз жоқ? 14 жыл некедесіз. Білмей қалдық, уақыт өте кетті. Неге ертерек келмедің? Жасың 40-ға келді, 14 жыл балаң жоқ.
осылай өстейді да. Енді оған кім кінәлі? Оған врач кінәлі емес, мемлекет кінәлі емес қой оған. Әртүрлі жағдай болады, ол түсінікті. Бірақ та енді мен ойымда, енді жас қыздардың АМК-сына қарамай квотаны берсе, ол кісілерде шанс өте жақсы болып кететін еді деген негізі менің ойым. Енді оны әрине бізбен шешпейміз, оны комиссия шешеді, денсаулық сақтау министрлігі шешеді ғой енді. Жалпы енді былайша айтқанда, құрметті көрермендер, өздеріңіз естіп біліп отырсыздар, көріп отырсыздар. АМК-сы төмен келіншектерге жалпы экодан мүлде шанс жоқ болды бар, енді мүлден бала таба алмайсың деген сөз емес. Шанс сіздің мүмкіншілігіңіз бар, қай жасқа келсеңіз де, қандай анализіңіз болса да, тек қана алға жүру керек, жаңағы шаршамау керек, қажымау керек, іздену керек, әрекет қылу керек, дәрігерлерге бару керек. Солай ма? Сіздерге көп рахмет, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Аман болыңыздар. Ал мен сіздермен бүгінше қоштасамын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.